Себебі бізге қазір бір орын, анау мынау верстагымыз ана жақта қалып кетті енді. Ал енді күту керек. Ал енді переход кетті. Просто мынандай қылып қоршап алған болады. Ойбай, ей, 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 эндермен бәрі жоқ, ей, ей. О, қойым бар менің, главный. Қой, қашпа, ей, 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 қашпа дедім мен саған, қашпа. Ей, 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 кешіріңдер, ей, бауырлар. Уф, өліңдерші. Ана мына жақта мобтардың несі бар ма, спауны бар ма? А, бір қараспай. Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira vira mortal, ela vira mortal, que vou tacar Мына белгі жасап, примерно бір белгі, қандай белгі болсын, бүйтейік. Так, екі, мына қояйын, мына қояйын, мына қояйын. Опа, былай, ей, қойсай. Так, міне, міне, вот, вот, вот. А так, міне, өйстіп істеп тастаймыз, типа бір арка сияқты ғой. Міне, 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 өйстіп істеп тастайық. Жарайды, мына жаққа түн бір, мына жаққа жер асты үй ма, сондай қылып қояйық. Ал бізге ағашты істеп тастайық. Ал оған шейін кішкене уақыт кетеді. Ал достар, енді істеп тастайын. Ал видеоны паузаға қоя тұрайын. Мен, міне, 28 дубовое бревна алып жасаған болатынмын. Мен ойлаймын да, мына жаққа мынандай қоямын. Ойға негізі басқалай қою керек қой. Маған строительствоға земля керек. О, міне, вот. Вот өстейміз да. Так, опа-на. Так, енді біз примерно дальше жал. Так, не дейді? На вашем устройстве почти закончилось пространство, которое Майнкрафт может использовать для сохранения миров и настроек. Можно удалить старые ненужные файлы, чтобы не потерять возможность сохранить новые. Короче, осымен видео аяқталған сияқты. Не істеймін? Ок деген басып қояйын. Мейірімізға қайтадан келесі жолы кіретін боламыз. Ал сіздермен бірге болған мен, Айскер. Қош сау болыңыздар.